үйден шығармай көп нысанды жауып тастайтын қатан карантин қандай жағдайда енгізілетінін бүгін Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі айтты. Коронавирустың екінші толқынында бір мезетте 70 мыңнан астам науқасты қабылдауға дайынбыз деген Бағдат Қожахметов қай кезде қызыл сигнал қосылатынын да түсіндірді. 30-35 мың аурулар бір күнде аяқ астынан Қазақстанда ауырып қалса, осы карантиннің шектеулері енгізіледі. Қазіргі бұл уақытта бұл көрсеткіш 4596 адам.